Атырау облысында мұнай газ өнеркәсібімен қоса ауыл шаруашылығы саласы да кешенді даму үстінде. Бұл алдымен мемлекеттің отандық тауар өндірушілерге жасап жатқан қамқорлығы. Тек өткен жылдың өзінде атыраулық ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге 500 миллион теңге жеңілдетілген несие берілді. Мұндай көмек алдағы уақытта да жалғасады. Бұл жөнінде мұнайлы өңірдегі ауыл еңбеккерлерімен кездесуінде премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев мәлімдеді. Биыл Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы жергілікті фермерлермен 150 миллион теңгеге келісімшарт жасады. Ол қаржы шаруалардың тұқым, тыңайтқыш және техника сатып алуына жұмсалмақ. Ал егін жиналғанда өндірілген өнім облыстық тұрақтандыру қорына жіберіледі. Сондай-ақ Атырауда жылына 30 миллион дана жұмыртқа мен 20 тонна құс етін дайындайтын фабрика салынып іске қосылды. Және өз өнімін тұтынушыға ұсынып жатқан компанияларда бар. Бұлар жылына 12 мың тонна сиыр сүтін өндіретін тауарлы сүт кешені мен ешкі сүтінен 20 түрлі өнім шығаратын сарайшық ешкі фермасы. Үкімет отандық тауар өндірушілерге жан-жақты қолдау көрсетуге дайын. Бұл әсіресе шикізат пен материалдарға қатысты. Мемлекет басшысы ұлттық қордан жыл сайын 3 миллиард ақш доллары көлемінде қаржыны тауар өндірушілердің қажетін өтеуге бөліп келеді. Сондықтан бүгінде ел экономикасының алдыңғы жылдардың деңгейін ұстап тұруға барлық жағдай бар.